Сәлеметсің оқушылар, қазақ тілі сабағын бастаймыз. Төртінші сабақ, сабағымыздың тақырыбы ана тілім ардағым сөйлеу мәдениеті. Сабағымызды бастамас бұрын менің каналыма подписаться етіп жіберейік балалар. Сабағымыз мақсаты түрлі жағдаяттарда сыпайы сөздерді қолдануды үйренемін. 15-ші жаттығу сұрақтың жауабын тауып, диалогты толықтыр. Біздің отанымыз қалай аталады? Біздің отанымыз Қазақстан. Қазақстанда қандай ұлттар тұрады? Қазақстанда 100-ден астам ұлт өкілдері тұрады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі қай тіл? Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі қазақ тілі. 16-ші жаттығу мәтінді тиісті дауыс ырғағымен оқы. Мен тыныс алуға сәл кідірдім. Отырғандар мадақтап ала жөнелді. Ой, азаматым! Мынау бір өнерлі бала ғой. Қатырып оқиды екен. Тамаша оқиды екен. Деп қолпаштап жатыр. Міне, жыр да оқылып бітті. Ой, көп жаса. Бір жасың мың болсын. Өнеріме сүйсінген жұрт. Кәне енді қобыландыны оқшы, деп өтініш жасай бастады. Бердібек Соқпақбаевты. Мәтіннен қолпаштау. Және алғы сөздерді барлеп сөйлемдер теріп жаз. Үлкен кісіге өзіңмен жасты балаға өзіңмен. Кішілерге ризашылығыңды білдіруде қай сөзді қолданасың? Ой, азаматым, мынау бір өнерлі бала ғой, қатырып оқиды екен, тамаша оқиды екен, ой, көп жаса, бір жасың мың болсын. Рахмет. Қолпаштау және алғыс сөздері бар леп сөйлемдер тәптерге жазып аламыз. 17-ші жаттығу суреттерге қара. Балалардың әрекеті дұрыс па? Олардың орнында сен болсаң не істер едің? Бірінші суретте балалардың іс-әрекеті дұрыс емес, себебі олар үлкен кісіге қоғамдық көліктерде үлкен ата-әжелерге орын беруіміз керек. Екінші суретте қоғамдық көлікке мінер кезде бірінші үлкен адамдарды жол беріп өткізіп жіберуіміз керек. Бұл үшінші суретте қыз бала ауыр кітаптарды көтеріп бара жатса, міндетті түрде біз көмектесуіміз керек. Екі адам үлкен кісілер сөйлесіп тұрған кезде олардың сөзіне мүлде араласпауымыз қажет. 18-ші жаттығу төмендегідей жағдайда тап болсаң не істер едің? Сыныптасыңа телефон шалып едің, тұтқаны үлкендердің бірі алды. Осындай жағдайда не істейсің? Тұтқаны қоя саласың, жолдасыңды телефонға шақыруды өтінесің, амандасып өзіңді таныстырып, жолдасыңды телефонға шақыруды өтінесің. Әрине, үшіншісі үлкен кісімен амандасып, өзіңді таныстырып, жолдасыңды телефонға шақыруын өтініп сұрайсың. Суреттерге қара, жол ережесін бұзуға болмайтын туралы оқушыларға кеңес беріңдер. Үлкен жолдан өтерде біз оңға солға қарап өтуіміз керек, немесе зебра жолағынан өтуіміз қажет. Балалар, сабағымыз аяқталды. Келесі уақытта кездескенше сау болыңыздар.